Бақ, қызыр және ақыл. Бір жетім бала жан бағу үшін жер жыртып, тұқым сеуіп жүрсе, бақ, қызыр және ақыл үшеуі қасына келіп қалады. Еңбекқорлығын көріп, «Ай, қызыр» дейді бақ пен ақыл. Адал еңбекпен шұғылданып жүрген мына балаға дарышы. Қызыр балаға ықылас аударып дариды. Сол-ақ екен, баланың егін сепкен атызы қып-қызыл малта тастарға толып кетеді. Бала бұл кереметке түсіне алмайды. Егінімді тас басып кетті деп қатты қайғырыпты. Тасты тасып, егінін тазалап, мысы құриды. Қақырығы түтеп, өзегі талады. Сол кезде баланың өкпе тұсына түйелері шұбалған керуен келіп қонады. Соларға барып, бірдеңе сұрап жеп, өзегімді жалғайын деп ойлаған бала, керуеншілердің иттерінен қорғану үшін екі қолына екі қызыл тас ұстайды. Жақындағанда иттер өре түрегеліп тұрымтылады. Бала қолындағы тасты лақтырып қорғанады. Сол тастың біреуі керуен басының алдына барып түседі. Ол алып қараса, қып-қызыл саф алтын екен. Баланы иттен қорғаттырып, қасына алдырады да сұрайды: «Балам, мына тасты қайдан алдың?» «Егінімді осындай қызыл тас басып кетті» дейді бала кейіп. Керуен басы: «Ол тасты мен қызметкерлеріме тергізіп, егініңді тазартып берейін» дейді керуен басы. Сонан соң қызметшілерін ертіп алып, баланың егіс жеріндегі алтынды жинатып алады. Бұл баланың бір қасиеті бар ау деп ойлаған керуен басы өзінің керуеніне қосып алады да жолға шығады. Апта жүреді, ай жүреді, дала кезіп тау асады, дариялар кешіп теңіздерден өтеді. Содан бір қалаға жетеді. Қалаға жау тиген екен. Патша керуен басыға жауға қарсы соғысуға баратын әскер бер деп бұйырады. «Бермесең керуеніңді елімнің үстімен өткізбеймін». Керуен басы ойланады да, алтынның қадірін білмеген осы ақымақты бере салайын деп ойлап, баланы патшаға әскерлікке береді. Әрі жүріп өтеді. Патша жинаған әскерлерін соғысқа айдап салады. Сол маңға келіп қалған қызыр мен ақыл патша әскерлерінің ішіндегі баланы көреді. Бұл байғұс алтыннан айырылып қалған екен ғой деседі ойланып. Сонан баққа бұрылады. «Ей бақ, анау әлгі жетім бала ғой, сол сорлыға көңіл бөлші». Бақ көзін балаға аударып, қадала қарайды. Қырғын соғыста бала жан сауғалап, бәйтерекке шығып, жасырын бақ болады да ағашқа жармасады. Қапсыра құшақтай алғанда ағаш тамырымен қопарылады. Жапырағы жалбырап, баланың басына бір көшік болып қалады. Көтеріп қараса, салмағы білінбейді, қаңбақтай жеңіл. Сонда бала ағашты көтерген бойы жауға қарсы тұрымтылады. Мұны көрген зәресі шыққан жау әскері тым-тырақай қаша жөнеледі. Баланың қайратына разы болған патшаның көңіл тасиды да, «Қорғанышым болды» деп қызын қосады. Патшаның қызы күндей сұлу болғанмен, қолынан түк келмейтін салақ екен. Қанша айтса да миына қонбап. Тіпті «Мен патшаның қызымын» деп баланы басынғысы келеді. Бұған ызаланған бала шапалақпен жағынан тартып жібереді. Еркөскен қыз жер-көкті басына көтеріп жылап, бақырып әкесіне арыз айтады. «Мені қорлап ұрып соқты, сенің патшалық сүйегіңе дақ түсірді». Бұл оқиғаның жай жапсарына көңіл бөлмей, аптыққан патша жендеттеріне бұйырады: «Дереу басын алыңдар». Бұл жайдан хабар тапқан бақ пен қызырдың және ақылдың балаға жандары ашиды. Бақ пен қызыр енді ақылға қолқа салады. «Біз екеуміздің мейірім шапағатымыз бұл балаға себін тигізбеді. Енді сен назар салып, қолдап көрші». Ақыл балаға ықыласпен көз салып, басына ой түсіреді, миына сана мен ақыл қосады. Сонда баланың санасы оянып, нақақ өлімге қарап тұрып мойын сұнбай, бір амалын табайын деп нақты шара іздепті. Содан дат айтып енесіне барады. «Енеке, дат, не датың бар еді? Қызыңыз беті қолын жумай тамақ ішеді, саталақ сатпақ болып жүреді. Бұл қылығы мәртебелі патшадан мен сіздің бетіңізге шіркеу емес пе? Сол үшін тілімді алмаған соң таза жүруді ұқсын деп шапалақпен тартып жіберіп ем, ғафу етіңіз». Енесі күнә қызында екенін мойындайды да патшаға хал жайды ұқтырып, баланы ажалдан арашалап қалады. Халықтың қызырдары басыңа бақ қонғанмен ақыл болмаса мандымайсың дейтін сөзі содан қалған екен.